Случилось это в начале 8 вечера, 4 апреля. Ну, дети, как обычно, играли во дворе. Много, десятки детей. И каким-то образом ворота упали на него. Но у нас нет показаний от взрослых, да, свидетелей. Есть только дети, которые кричат по-разному. Дети все были маленькие. То есть не было каких-то больших, которые могли бы их толкнуть, пнуть, потянуть. К нам забежал его старший брат, сказал, что упали ворота Роме по голове, у него кровь со рта. Побежали быстро, он лежит. Практически как будто без сознания, весь в крови. Ногу прям невооруженным глазом видно, что она в нескольких местах сломана. В общем, отвезли его в больницу. Там сказали перелом ребра, перелом голени, ушиб сердца, ушиб головного мозга, смещение сердца, деформация легкого, в легком кровь. Под наркотическими веществами он без сознания был. Ну, до сих пор он в крайне тяжелом состоянии, ему предстоит операция, но сейчас неоперабельный, как немножко стабилизирует. Говорят, дня через 3, дай бог, буду делать операцию. Были взрослые, тут и родители были недалеко, мама была. Но просто в такой момент получился, они же то тут, то там, то здесь бегают, он как бы ему уже не 2 года. Тут все их десятки детей было. В 2016-м она была построена, да, до этого как-то, может быть, кто-то замечал, лично мы не замечали. Но сейчас как бы мы и с милицией тут были, сейчас днем все осматриваем. Ни одного даже следа нет, что оно когда-то было закреплено, допустим, и сломали крепление ворот. Вообще ничего нет, они просто стоят. Никаких креплений абсолютно нет. Вот, в связи с этим наша основная цель, конечно, найти и наказать виновных. Это какое-то сверххалатное отношение на детской площадке, такие тяжеленные ворота, без малейшего крепления. Вот, надежда только на СМИ. Писали заявление в полицию, да. Будем, конечно, добиваться будем, чтобы возбуждали. А в акимате только пока через электронный, через Инстаграм, скажем так, ответили, что вроде как взяли на контроль ваше дело. Больше пока ответа никакого не было, никто не связывался. Вообще еще никто не связывался, вот только телевидение. Бір сағат бұрын бізге келердің алдында темір ворота құлаған, футбольный ворота. Көптеген ворота құлаған, көптеген жарақаттармен біздің ауруханаға ауыр түрде келіп жедел жәрдеммен түсті. Бірден реанимациялық бөлімде балаға барлық тексерістер жасалды. Бас миының компьютерлік томограммасы жасалды. Аяғының және қолдарының рентгенограммасы жасалды. Іш қуысының ультрадыбыстық зерттеулер жасалды. Соған қарай балаға 4 специалист келіп қарады. Бас миы жағынан ешқандай жарақаттың белгілері жоқ, үлкен қатты соққы алған. Сол сан сүйегінің сынығы анықталды. Ол балаға бірден жедел түрде хирургиялық көмек көрсетілді. Жарақаттардың бәрі тігіліп өңделді. Гипсалық иммобилизация қойып, реанимация бөлімшесіне жатқызылды. Қазіргі таңда баланың жағдайы ауыр, бір қалыпты. Реанимация бөлімшесінде ем шараларын бәрін алып жатыр. Қазіргі уақытта балаға келесі аптада баланың жағдайы дұрысталғаннан кейін, стабилизациядан кейін балаға сүйек сынықтарына байланысты ота жоспарлануда. Сан сүйегіне байланысты, иық сүйегіне байланысты. Оны алдыңғы аптада жоспарда бар. Қазіргі жағдайда көкірек қуысына гемопневмотораксқа байланысты дренаж тұр. Оның бәрі жақсы, контрольный снимктарын бәрі жақсы. Ол жағынан ешқандай іш қуысына, көкірек қуысына ота жасау жоспарда жоқ.